Сәлем, достар, сіздермен Малекең. Бүгін мен сіздерге бір жаңадан бір жаңалық ашқым келіп отыр. Бұл енді менің ашқан каналым, өздеріңіз білесіздер. Мен бұнды бұл жерде бір 10 шақтыдай видео бар ма, білмеймін қанша екенін. Былай қарасақ, көп емес сияқты. Мысалы, 1, 2, 3, 4, 5, 6 видео салыппын, онға да жетпейді. Енді, достар, тағы бір айтайын, бұл менің ескі страницам, ескі аккаунтым, былайша айтқанда, каналым. Бұл жерде енді қарасаңыздар, ешқандай оформление дегенде, қалай айтсам болады, мысалы, артқы фондары, шапка дейді ғой, сонда шапкасы дұрыс емес. Шапка, ештеңе дұрыс жасалмаған. Бұл каналды жабуды жоспарлап отырмын. Енді сіздерге өзімнің жаңа каналыммен таныстыра кетейін. Былай қарай кетейік қазір. Міне, Мачо Геймер деген канал. Бұл каналдан сіздер керемет керемет нәрселердің бәрін көре аласыздар. Дәл жаңа каналға ұқсас Дрем Лиганы түсіремін. Неге Дрем Лиганы түсіреді деген ойларыңыз болса, бұл ойын кезінде хит болған ойын еді, кезінде болғанда 2018-дерде хит болған ойын еді. Қазір оны ойнайтын адамдардың саны азая бастады. Осындай керемет ойынның жоғалып кетпесі үшін үлес қосып жатырмыз. Шетелге деп айтпай ақ қойсам да болады, енді бір осы бір Қазақстанның ішінде үлес қосқым келеді. Осындай бір Мачо Геймер деген канал, бұның ішінде осындай видеоларды көре аласыздар. Былай қояйық. Мен осындай видеолар, комментарияға пікір қалдырыңыздар. Мен сіздердің жасап бергендеріңіз, сіздердің комментарияға жазған өтініштеріңізді міндетті түрде қабылдап орындаймын. Бұл жерде, мысалға, астына қарай түссек, Санчо Реал деген адам «Атлетико Мадридтің составын жасашы» деп жазған болатын. Бұл 5 күн бұрын жазған болатын. Ал мен оны 3 күн бұрын оған осындай Атлетико Мадридтің составын жасап бердім. Бұл қалай жасалды деген ойларыңыз болса, осы видеоны соңына дейін көріп, қалай скачать етіледі және қалай оны жасайды және ол қалай ойналады деген сияқтылардың бәрін міне осы видеодан толық біле аласыздар. Және оның нәтижесінде осындай составқа қол жеткізе аласыздар. Әрине, Атлетико Мадридтің ғана. Келесі осындай видеолардың астына комментарияларыңызға өздеріңіздің келесіде қандай не жасайын, соны айтып кетсеңіздер болғаны, мен оны міндетті түрде шығарамын. Мысалға, Ювентус және кім тағы да, әркімнің өзінің жақсы көретін командалары бар, соларды мен шығаратын боламын. Сау болыңыздар, достар. Осымен осы каналымыз жабылады. Ендігі видеоларымызды осы Мачо Геймерден көре аласыздар. Ал бұл нені, YouTube каналды сіздер осы видеоның осындай жерінен таба аласыздар. Міне, мындайды бассаңыздар, осындайды бассаңыздар, астына осындай шығады, осындайдан таба аласыздар. Сонымен, достар, осымен видео аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басыңыздар. Мынау Мачо Геймер деген каналды дамуына үлес қосыңыздар. Сонда мен көбірек видео шығаратын боламын. Көбірек Дрем Лигадағы модтарды жасап көрсететін боламын. Оның бәрі енді алда, әлі мен осыған дейін дамып жатқан, ол күнделікті шығып тұруына уәде беремін. Сау болыңыздар, достар.